Сәлем, сәлем бәріңе! Біздің жан жақты каналымызға қош келдіңіздер, достар! Бүгін біз 24 сағат 1000 теңгемен тамақтану деген челленджді түсіретін боламыз. Біз қазір ол челленджді Бейбарыс екеуміз түсіретін боламыз. Қазір біз супермаркетке баратын боламыз. Достар, біз магазинге бара жатырмыз. Достар, видео басталмай тұрып, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыз. Иә, және де өз пікірлеріңізді жазыңыздар. Одан кейін тағы да қандай челлендждер түсірейік, соны жазыңыздар. Все. Достар, мен екі банан алдым. Достар, біз қазір су алуға барамыз. Ең арзан суды табуымыз керек. Достар, арзан сусыннан тек осындайлар ғана бар екен. Но біз бәрін аралап көрдік. Бізде ақшаның басқа соктар жетпейді. Иә. Мынандай бар. А, мен не қандайын алатынымды білмеймін. Достар, осындай, білмеймін. Мына жерде попиттар қарап Е, тұрмыз. астын қарасana, астында. Осындай ойыншықтардың отделына келдік. Өте көптеген ойыншықтар бар. Мына жақта куклалар, скалка, машиналар. Ал мына жақта киім бар. Осындай зат. Біз қазір ана жақтан заттар аламыз. 1000 теңгемізге заттар аламыз, Бейбарыс екеуміз. Кирешке алайын ба? Ең арзан табу керек бұдан да. Бейбарыс, зат іздесе өзіңе. Мен қазір мына жақтан өзіме арзан сусын аламын. Осындай апельсиннің дәмімен. Осындай апельсин дәмімен өзіме су аламын. Мен миллион. Бейбарыс, сен қандайын аласың? Банан алайын ба деп ойлап. Ол неше теңге екен? Мынау 140 теңге. Мен осыны алдым 140 теңгемен. Арзан ғой. Әртүрлі дәммен олар. Өзің ал. Ол перец, мынандай лимон дәмімен алса екен. Манго ма? Білмеймін. Лимоннан. Ей, мынау. Ашып қырты таста. Ана басқасын алса. Ә, міне. Пакет түсіремін. Қазір Бейбарыс осындай сок алды, мен осындай сок алдым. Ал, саламыз мынау маған, мынау Бейбарысқа. Біз Ернарды ұмытып кетіппіз. Мына жаққа кел, мына жақта. Қандай аласың? Ей, нормальныйсын таңдап алып беремін қазір. Мынандайын аласың ба? Басқасын алайық, ә, тесіліп қалар қазір. Өріктікімен емес. Саған басқа бір дәммен. Мынау. Апельсин ба? Е, жоқ, мынандай жақта алма мен банандікі бар екен. Алма мен банан. Алма мен банандың дәмін алды. Мен 240 теңге осындай сок тауып алдым. Бейбарыс екеумізге жетеді деген ойдамын. Жаңағы кішкентай сокты қоям. Достар, біз осындай йогурт алуға келдік. Бағалар Ну, вроде мен осыны аламын ба? Бейбарыс, сен қандайын аласың? Білмеймін. Мынаны алайын ба деп ойлап. Ала берсей. Жақсы. Мынаны алайын ба мен? Е, клубникасын алайық. Ә, мына жақта да бар. Мына жақта жасыл. Оля, Не, осыны алайық та. Қоя тұршы. Достар, біз клубникасын алайық. Мен қандай аламын? Мен мына жақта ананастың дәмімен көріп алайын ба? Қандайын аласың сен? Міне. Мен мына жақта вот ананастың дәмімен аламын. Анау Мен неше осыны аламын. теңге бағасы? Біз осы жақтан заттар көріп жүрміз. Так. Міне, көз. Осындай аламыз ба, Бейбарыс? Мен осындай көз аламын. Мен де осыны аламын. Достар, мен сосын осындай шоколад аламын. Міне, заттар көп. Осындай яшкин аламыз ба? Осындай аламыз. Осындай біреуін аламыз. Сосын осындай мынандай бір мына жағы пішіна, мына жағы сметана. Осыны аламыз, сосын арзан заттар. Мына және де шоколад не алады Бейбарыс? Тағы не алсам? Мына көп заттар бар мына жақта. А, бұл дәмі дым күшті емес. Тағы не аламыз? Арзан шоколадтар бар. А, не? Осыны алайық. Бейбарыс не алады, білмей жүрмін. Вот, және де осындай заттар алып көретін шығармыз. Достар, біз үйге қарай қайтып бара жатырмыз. Қазір үйге барып, тағамдарымызды жеп, бағасын беретін боламыз. Достар, енді біз осы магазиннен алған заттарымызды жеп көретін боламыз. Бейбарыстың 1000 теңгесі және менің 1000 теңгеме, общий 2000 теңгеге алынған заттардың дәмін көреміз. Ең бірінші біз Мен осы көздің дәмін көрейік. Осы жасыл көздің дәмін көреміз. Міне. Қатты тәтті, еще қатты болады екен. Мен бұған 10-нан 8 деген баға беремін. Мен 10-нан 9 ба беремін. Мен 9-дан беремін. 10-нан 10 бердім. Енді нан. Теперь. Бір жағы ақ, бір жағы фиолетовый. Мен фиолетовый. Осы фиолетовыйдың дәмін мен көремін. Мынау шамал кислый екен. Достар, күшті. Бұның дәмі қара өріктің дәміне ұқсайды. Иә, енді ақтың дәмін көремін. Енді сен ана ағын жей аласың. Ақтың дәмі вообще күшті екен. Ана ағын. Достар, нан жейміз енді. Күшті баға береді. Мен Мен 9-дан күлгін беремін. түсіне 10-нан 7 деген балл беремін, ал ақ түсіне 10-нан 10 балл беретін Мен боламын. күлгінге 10-нан 7 балл беріп, аққа мен де 10-нан 10 балл беремін. Мен 9-дан беремін. Енді біз осы зат бізге өте не болды, қызықты болды және де осының дәмін көретін боламыз. Иә. Қараңыздар, осындай мороженое өте күшті, иә. А, бұда ақ және розовый түсте. Сіздерге көрінбей тұрған шығар. Тұра тұр қазір. Дәмі күшті екен. Көр. Анақа бер. Мына дәмін көр. Әке. Енді мен Дәмі күшті ме екен? Бұның да дәмі тура зефир сияқты. Мен де бұған 10-нан 9 балл беремін. Мен 10-нан 7 балл беремін. Мен 9-дан. Маруан соңғы емес. Ойбай, жаным. Біз осы ақ түсін ашатын боламыз. Анау қара не дейміз? Міне осындай. Бұл дәмі так, шие дәмінен жасалған. Мына дәмі күшті екен. Әке, ашып бер оны. Енді осы қараның дәмін көреміз. Арасында шие ма? Бұл осындай қара. Ма, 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 ма. Ма, ма. Достар, бұл мен өзім алған ақшам. Ой. Мен қарасына 10-нан 10 берем, ал ағына 10-нан 10 да берем. Мен екеуіне де 10-нан 10 беремін. Достар, бізге осы да қызық болды. Бір жағы пышнай, ал екінші жағы осындай батырып жейтін шоколадный. Шоколад қатып қалған. Мына мынау шоколады. Ой. Пышнай ішілейік кішкентай екен. Ой, немене? Шоколад азық қой. Мынаның дәмі дым күшті емес. Мен 1 балл беремін. Мен 5 балл беремін. Мен 9-дан беремін. Сок. Достар, енді сок ашамыз. Иә. Қатып жүресің. Э? Эй, Буратино. Буратино. Буратино несі? Буратино ғой. Ал соқтың Достар, мен бұған 10-нан. Достар, мен бұған 10-нан 10 балл беремін, мен өйткені соқты қатты жақсы көрдім. Мен 9-дан да беремін. Ал мен 100 баға беремін. Өйткені мыналардың бәрінен мен қатты шөлдеп кеттім, сол үшін 100 баға беремін. Марғұланға да ұнаған сияқты. Давай енді банан жейік. Иә. Ашсай. Өзі ашайын деп тұр екен ғой. Ашымай тұр. Өте ашыққан сок. Жартысын бөлейін. Біздің үйде Марғұлан бананды жаман қатты жақсы көреді. Иә. Сол үшін Марғұланға береміз. Ма? Ма? Бүгін тасайын ба? Бананның дәмін барлықтарыңыз білетін шығарсыздар. Сол үшін мен бұған 10-нан 10 бағасын беремін. Мен де 10-нан 10. Бәріңіз жақсы көретін шығарсыздар бананды. Енді чипси. Бұны емес, мынаны ашайықшы. Бұл Иә. бананнан шыққан пішінай және де пішінайдан және осындай сметанный сондай біреулерден жасалған. Мороженое сақты ұқсайды екен. Мороженое сақты ұқсайды екен ғой. Іші осындай. Қане? Қане? Анда не пішіне ұқсайды екен? Мына кубтың кішкентай түрі сияқты. Кубка. Дәмі күшті. Дәмі күшті. Не бар ғой, көк чипсы бар емес па? Дәл сол. Ойстер көк дәмі, атын ұмытып қалдым. Соның дәмі ұқсайды. Ма. Мен бұға 10-нан 10 балл, ай, 100 балл беремін, өйткені бұл Нобидан шыққан. Мен де 10-нан 10 бағасын беремін. Бұның дәмі өте күшті. Енді біз осының екіншісін ашайық. Мынаны ашамыз кел. Бұның іші осындай. Хрустим ғой. Хрустим кәдімгі. Ана керешкеден біз алып біз қосып жеп көреміз. Бұның дәмі де күшті екен. Ол сырдан жасалған. Мен де жырттым қанын. Достар, мен алдында да ше, сізбен жемесінде керешкемен не и машималарды қосып мен екі керешкені қосып. Достар, енді біз мынаған баға береміз. Мен 9 балл беремін. Мен 10-нан 10 бағасы беремін. Достар, мынаның дәмі жаман күшті. Мынаның дәмі күшті. Алып көріңіздер. Мен 9-дан беремін. Осыны мен 9-дан беремін. Енді осыны ашып көреміз. Қараңдар, қойсын. Қараңыздар, достар. А, іші осындай екен мынаның. А, мақұл арналған екен. Дәм? Дәл мақұл екен. Мақұл екен. Арасы осындай. Дәм қандай? Оннан 5 балл беремін. Нормально. Ұнаған жоқ маған. Дәм жоқ. Ұнаған жоқ. Ең қатты ұнаған осы керек. Достар, мен бұған 10-нан 6 бағасын беремін. Вроде нормально. Сол үшін де арасында осындай ақ кремі бар, дәмі өте күшті. 6 бағасын беремін. Енді біз Мен қазір керім. мынаны Білмеймін. Бейбарыс келгеннен ашамыз. Достар, енді біз осы үш заттың біреуін ашамыз. Осыны ашамыз. Достар, қараңыз. Же. Көлем. Мені тек көрейін бе? Мама. Мама. Бұндайдан Бейбарыс, мынаны ашы. Merci. Baba. Al. Қазір мен алайын. Ма. Ребята, енді мынаға қойып қояйын, өйткені бөлейміз. Раз, два, три. Ма, и крем. И арасына крем. Аш. Ойбай, ұнамады ма? Маған ұнады. Родни нормально. Дәмі күшті ма? Ұнады. Маған да. Мен 10-нан 6 балл беремін. Мен 10-нан 10-нан 9 балл беремін. Маған Енді біз ең соңғы шоколад осы. Бізде ең соңғы шоколад осы. Сонымен осыны ашамыз. Міне, іші езіліп кетіпті. Жемей ақ қояйықшы, иә. Оннан да кішкене өттім. Онда ішін Достар, қараңыз. Қара. Не? Оны күшті. Достар, маған осы шемішке өтмесе. Андай майда шемішкеден қараған. Иә, осы, сосын не? Осының қызылы да бар. Соның. Соленый да күшті. Дәм, мен саған өзім беремін. Пока дейміз. Достар, біздің челлендж ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, біздің арнамызға тіркеліп кетіңіздер. Сау Сау болыңыздар.